Ассалаумағалейкум, құрметті көрермен. Адам ағзасының бір бүйрегі 300 миллион доллар тұратын білесіз бе? Бүгін сіздерге бүйректі сақтап қалудың 5 емін айтатын боламын. Бүйрек ағзадағы негізгі фильтр. Несеп арқылы тағамның қалдығын, дәрі мен тұзды сыртқа шығарады. Егер бүйректе кінәрат болса, онда қызметін атқара алмай, денсаулығыңызға кері әсерін тигізеді. Ал бүйректің саулығы жақсы болса, онда 1 минуттың ішінде 200 миллиграмм қанды фильтрден өткізуге қабілетті келеді. Кейбіріміз бүйрек ауруын бел ауруымен шатастырып алып, уқалап, массаж жасап, немесе қыздыратын маз жағып өз бетімізше емдеуге әрекет етеміз. Алайда ауыратын нүктені нақты анықтап алмайынша ем жасамаңыз, соңы айықпас дертке ұласуы ықтимал. Бүйрек ақуыздың алмасуын реттейді, гормонды синтездейді, қан қысымын қалыпты ұстайды, кальций элементі мен Д дәруменінің ағзаға сіңуін қамтамасыз етеді. Сонымен бүйректің емдік қандай тәсілдер барын бірге тамашалайық. Бүйректі үй жағдайында сұлы дәнімен тазарту үшін 1 шай қасық тазартылмаған сұлы дәніне 1 стақан қайнаған су құю керек. Дайын болған тұнбаны термосқа құйып 12 сағат тұндырады. Таңертең дайын болған тұнбаны сүзіп алып, 1 шай қасық бал немесе қант қосып таңғы ас ретінде ішеді. Бұл бүйректі тазалауға көмектесетін ең қарапайым әдіс болып табылады. Саңырауқұлақ бүйректе ет өсіндісімен анықталатын ауру да бар. Оны емдеу дәрігердің кеңесімен жүргізіледі. Бірақ ауырсынуды басу үшін саңырауқұлақтан тұнба жасауға болады. Ол үшін саңырауқұлақтың қалпақшасына ұсақтап, турап, 1 литрлік банкіге салып, арақ құяды. Қараңғы жерде 2 апта тұндырады, содан кейін сүзіп, 1 шай қасық тұнбаны 50 миллиграмм суға араластырып, күніне 2 рет тамақтан 30 минут бұрын ішеді. Көктерек. Көктеректің осина қабығы да бүйректегі ет өсіндісіне ем. Көктерек қабығының ұнтағы міндетті түрде күніне 3 рет 1 шай қасықтан тамақтың алдында көп мөлшердегі сумен ішеді. Емдік курс 2 апта. Содан кейін 7 күн үзіліс жасап, емді қайталайды. Көктерек қабығының ұнтағы дәріханалардан сұрап көрсеңіз болады. Анар жемісі. Анар жемісі бүйрекке де ем. Күнде 200-250 миллиграмм шырынынан таңертең және кешке тамақтан кейін ішетін болсаңыз, бүйрек дерттері сізден алыс жүретін болады. Түйе жапырақ. Тіпті халықтық жолмен бүйрек жетімсіздігіне де дауа тапса болады. Оны түйе жапырақ, луковица тұнбасын емдеуге кеңес береміз. Дайындау үшін 1 ас қасық ұсақталған түйе жапыраққа 1 стақан қайнаған су құйып, түнмен тұндырады. Таңертең сүзіп, күні бойы аз-аздан ішеді. Бұл тұнбаны 1 ай қабылдайды. Шөптер жиынтығы қырмызыгүл, календула, жалбыз, мята, жау жапырақ, мелисса. Жалпы сіздерге түсінікті болу үшін орысша атауларында айтып өттім. Жалпы осы шөптердің жиынтығының көмегімен бүйректі тұзбен, құмнан тазалағыңыз келсе, аталған емдік шөптерді бірдей мөлшерде алу керек. Содан кейін шөптерді ұнтақтап араластырыңыз. Араласпастан бұрын 4 ас қасық алып, 0,5 литр грамм қайнаған суға салып, отқа қойыңыз. Қайнауға дейін жеткізіп, кейін термосқа құйып, түнмен тұндырасыз. Күніне 1 рет 100 граммнан 3 ай бойы кез келген уақытта астан жарты сағат бұрын ішіп тұру керек. Құрметті көрермендер, сіздерге дәрігерлер айтпайтын құпия ақпараттармен бөлісіп отыратын боламын. Каналға жазылып, лайк басып отырсаңыздар, сіздерден үлкен қолдау болатын еді. Рахмет.